Қайырлы күн, менің асыл достарым. Қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен Лаура Тілегенова. Дәл қазір мен сіздерге ең мықты, қуатты медитация жүргізетін боламын. Ол армандар орындалады атты медитация. Расымен, армандарыңыз орындалады. Сіз сеніңіз, сенімді болыңыз. Сонда ғана бәрі жүзеге асады. Тек сіз ештеңеден, еш нәрседен қорықпаңыз. Ешқашан еш нәрсе ойламаңыз. Тек қана ойларыңыздың бәрін жоғарыға беріп, бір Аллаға сеніп тапсырыңыз. Қорықпаңыз, бәрі орындалады. Біз ең алдымен медитацияны бастамас бұрын сізге өз армандарыңызды біліп, нақтылап, сараптап алыңыз демекпін. Егер ойланбасаңыз, медитацияны тоқтатып қойып, асықпай ойланыңыз. Нақты ойланғаннан кейін медитацияны қосып, әрмен қарай тыңдауды жалғастырыңыз. Бастамас бұрын мен сіздерден ыңғайлы отырып, немесе ыңғайлы жатуыңызды сұраймын. Және ештеңе жасамаңыз, ештеңе ойламаңыз. Егер басыңызға бір ой келетін болса, сол ойды кішірейтіп тастаңыз да, қоқысқа лақтырып тастаңыз. Сізде медитацияны тыңдаған кезде ешқандай ой болмау керек. Сіз ештеңе ойламауыңыз керек. Тағы да айтам, егер сізде кішкене ғана ой туындаса, сіз мүлдем ойламаңыз. Сіз ойша сол ойдың бәрін кішірейтіп тастаңыз да, ойша қоқысқа лақтырып тастап, менің даусым арқылы тек ойланыңыз. Мен не айтам сізге, соны сіз елестете беріңіз. Ештеңе ойламаңыз. Тек қана менің даусымды тыңдаңыз. Тек қана менің даусымды. Денеңіз бос болып, толық дайын болыңыз. Сізді керемет өмір күтуде. Шын айтам, сіздің өміріңіз өте керемет болуда. Болады да. Тағы да айтамын сізге, ештеңе ойламаңыз. Терең тыныс алыңыз. Сол тыныс алғаныңыздан кейін сол демді мұрынмен шығарыңыз. Дем алыңыз, демді шығарыңыз. Жарайсыз, өте керемет. Менің даусымды тыңдаңыз. Өзіңізді еркін сезініңіз. Терең тыныс алыңыз. Тек қана менің даусымды тыңдаңыз. Ештеңе ойламаңыз. Ештеңе. Жарайсыз, өте керемет. Қозғалмауға тырысыңыз. Бір бағытта жатыңыз. Денеңізді еркін ұстаңыз. Менің даусым арқылы өзіңізге елестеп, сол арқылы ойлай түсіңіз. Мүлде ешқандай сізді ой мазаламау керек. Дәл қазір сіз алдыңғы медитацияда ішкі меніңізбен кездескен болатынсыз. Сол ішкі меніңізбен дәл қазір бірігіңіз. Екеуіңіз қолыңыздан ұстап, әрмен қарай медитацияны бірге отырып жұмыс жасаңыз. Ал біз медитацияны бастаймыз, достар. Қазір сіз ішіңізде бір шарды алып шығыңыз. Ішкі дүниеңізден бір шар алып шығыңыз. Сол шар сіздің ішкі дүниеңізде жүру керек. Сізді айнала жүру керек. Ең бірінші сіздің жүрегіңізге бару керек. Жүрегіңізден сіз туралы барлық ақпараттарды жинау керек. Ақпараттардың бәрін өзіне қабылдау керек. Кейін сол шар сіздің ішіңізге бару керек. Ішіңізден барлық ақпараттарды жинау керек. Жинағаннан кейін барып басыңызға бару керек. Басыңыздан барлық ақпараттарды жинау керек. Осы шар толықты деген кезде сіздің ішкі дүниеңіз арқылы шар өтуі керек. Қайта-қайта төменнен бастап жоғарға қарай сізді айналып ішіңіз арқылы өту керек. Өтіп болғаннан кейін ол кенеттен жүрегіңіз арқылы сыртқа шығу керек. Сыртқа сол шарды шығарыңыз. Сыртқа шыққаннан кейін сіздің басыңызға, санаңызға барып, сіздің санаңыздан ақпараттардың бәрін толыққанды алып, сіздің сырт келбетіңіз арқылы сізді айналуы керек. Сізді сол шар айналып жүр. Толыққанды сізді айналып жүр, айналып жүр. Кейін кенеттен ол шар жоғарға қарай көтерілуде. Жоғарға қарай көтеріліп, күнге қарай желдің бетімен, жердің ызғарымен жоғарға қарай көтеріліп кетуде. Күнге қарай жетті. Шар күннің қасында. Кенет күннен шар энергия алуда. Барлық энергияны алуда. Шар жарқырай түсуде. Шар күннен энергияны толыққанды алуда. Ол күн сияқты өте жарық болуда. Өте қатты жарқырауда. Шардың сәулелері болуда. Ол қатты күн сияқты жарық беруде. Кейін күннен толыққанды жарық алынғаннан кейін сіз дәл қазір осы шарға өзіңіздің ойлаған барлық армандарыңызды жіберіңіз. Барлық ойланған армандарыңызды шарға дәл қазір жіберіңіз. Шар сіздің барлық армандарыңызды қабылдауда, бәрін қабылдап алуда. Өте керемет. Қабылдап алды. Шар толыққанды космосқа сіздің армандарыңызды жіберуде. Сіздің ойлаған армандарыңыздың бәрін шар космосқа жіберуде. Және космос пен күннен тағы да энергия алуда. Өзін толық энергияға байытуда. Кейін алынып болғаннан кейін ол төменге қарай беттеуде, төменге қарай түсуде. Сізге қарай келді, сізге қарай жақындай түсті, сіздің қасыңызда тұр. Кейін сіздің ішіңізге кіруде. Шар сіздің ішіңізге кірді. Ең бірінші сіздің басыңызға энергия беруде. Жарты энергияны басыңызға беріп, энергия толғаннан кейін сіздің жүрегіңізге беттеді. Сіздің жүрегіңізге энергияның жартысын берді. Кейін сіздің ішіңізге барды. Ішіңізден барлық энергиясын бәрін берді. Шарда энергия таусылды. Сізде энергия толыққанды болды. Шар өзімен өзі жарылып кетті. Дәл қазір сіз толыққанды энергияға да тұрсыз. Тағы да шарды ішіңізден елестетіңіз. Иә, тағы да елестетіңіз. Сол шар ең бірінші сіздің ішіңізге баруда. Ішіңізге барып, сіз туралы барлық ақпараттарды білуде. Ішіңізден жүрегіңізге баруда. Жүрегіңізден басыңызға баруда. Сіз туралы барлық ақпаратпен Мәліметтерді білуде, толыққанды біліп зерттеуде. Сіздің ішіңіз, ішкі дүниеңіз арқылы шар айналуда. Сіздің ішкі дүниеңіз арқылы шар басыңыздан төменге қарай, төменнен жоғарыға қарай өтуде. Кейін сіздің жүрегіңіз арқылы шар сыртқа шықты. Сыртқа шыққаннан кейін сіздің басыңызға қарата санаңызбен тілдесіп, санаңыздан сіз туралы барлық ақпараттарды алуда. Алынып біткеннен кейін сіздің сыртқы денеңіз арқылы шар өтуде, сізді қайта-қайта айналуда. Сізді толыққанды айналды. Айналғаннан кейін желдің ызғарымен жоғарыға қарай беттеуде. Жоғарыға қарай көтерілуде. Күнге қарай жақындауда. Күнге қарай жақындады. Күннің дәл қасында тұр. Кенеттен күннен көп энергия алуда. Энергия толыққанды алуда. Шар жарқырай түсуде. Шар күн сияқты жарқырауда. Сәулелері бар. Өте керемет жарқырауда. Кенеттен сіз дәл қазір өзіңіздің ойлаған, өзіңіздің сараптаған, өзіңіздің нақтылаған армандарыңыздың бәрін шарға жіберіңіз. Жіберіңіз. Армандарыңыздың бәрін шарға жіберіңіз. Бәрін, бәрін, бәрін жіберіңіз. Армандарыңыздың бәрін жіберіңіз. Ешқайсысын қалдырмаңыз. Шар бәрін өзіне қабылдауда. Бәрін өзіне қабылдауда. Қабылдауда. Қабылдап бітті. Кейін оны космосқа жіберуде. Жоғарыдағы сіздің армандарыңыздың бәрін космосқа жіберуде. Космос арқылы сіздің армандарыңыз орындалады. Я, шар сізге көмектесуде. Армандарыңыздың бәрін жоғарыға космосқа жіберуде. Жіберіп бітті. Енді шар космос пен күннен тағы да энергия алуда. Энергияны алуда. Алынғаннан кейін сізге қарай беттеуде. Сізге қарай беттеді. Сізге қарай жақындай түсті. Қазір сіздің дәл қасыңызда тұр. Ең бірінші сіздің ішіңізге кіруде. Ішіңізге кіріп, ішіңізге энергия беруде. Ішіңізден кейін басыңызға энергия беруде. Басыңыздан кейін осы алынған энергияның бәрін жүрегіңізге беруде. Кейін шар осы энергияның бәрін сіздің денеңізге беріп, тауысып, өзі кенеттен жарылып кетті. Тағы да елестетіңіз. Ішіңізден тағы да бір шар шығарыңыз. Ол шар ең бірінші сіздің жүрегіңізден сіз туралы барлық ақпараттарды алуда. Кенеттен ішіңізге, кенет басыңызға барып, сіз туралы барлық ақпараттардың бәрін алуда. Осы алынған ақпараттардың бәрін алынып біткеннен кейін жүрегіңіз арқылы сыртқа шықты. Сыртқа шығып, сізді қайта-қайта айналып болып, сыртыңыз арқылы басыңызға барып, басыңыздағы санаңыз арқылы сіздің барлық сіздің ақпараттарыңызды, сіздің санаңыз туралы бәрін алып, желдің ызғарымен жоғарыға қарай беттей түсті. Тағы да беттей түсті. Жоғарыға қарай көтерілді. Кейін күнге қарай жақындады. Күннің қасында тұр. Күннің энергиясын алуда. Күн оған энергиясын беруде. Күннен толыққанды энергия алды. Шар жарқырай түсті. Шар өте қатты жарқырады. Күннің энергиясымен беттесіп жарқырай түсті, сәулелері жарқырады. Кейін сіз дәл қазір өз армандарыңыздың бәрін осы шарға жіберіңіз. Ешқандай армандарыңызды қалдырмаңыз. Бәрін шарға жіберіңіз. Ешқайсысын қалдырмаңыз. Жарайсыз. Шар бәрін қабылдап алды. Сіздің армандарыңызды қабылдап, сіздің армандарыңызды космосқа жіберді. Космос сіздің армандарыңыздың бәрін қабылдап, орындау үстінде. Сізге сәл күту қажет. Шар космос пен күннен энергия алу үстінде. Толыққанды тағы да энергия алу үстінде. Энергиясы толық болғаннан кейін жерге қарай түсуде, жерге беттеуде, сіздің қасыңызға келуде, сіздің қасыңызға жақындады, сіздің қасыңызда тұр. Сізді айналшықтады, сізді қайта-қайта айналып болып сізді қоршап ішіңізге кірді. Бірінші жүрегіңізге энергия берді, жүрегіңізден кейін басыңызға берді. Кейін энергияның бәрін ішіңізге берді. Алынған энергияның бәрін ішіңізге, жүрегіңізге, басыңызға беріп, шарда энергия таусылып, өзімен өзі жарылып кетті. Тағы да елестетіңіз. Ішіңізден шар шығарыңыз. Ол шар ең бірінші сіздің басыңызға барсын. Басыңыздан сіз туралы барлық ақпараттарды алсын. Кейін жүрегіңізге барсын. Кейін ішіңізге барсын. Сіз туралы барлық ақпараттарды алсын. Алынып бітті. Ішіңізді қайта-қайта айналып, сізді ішіңіз арқылы жүріп өтіп, жүрегіңіз арқылы сыртқа шықсын. Сыртқа шықты. Кейін сізді қайта-қайта қоршап, сізді айналшықтап шығып барып, санаңызға, басыңызға қарай барсын. Басыңыз арқылы бірігіп, санаңыз арқылы сіз туралы ақпараттардың бәрін алсын. Алынып бітті. Алынып біткеннен кейін кенет желдің ызғарымен шар жоғарыға қарай беттеуде, жоғарыға қарай жүруде, жоғарыға қарай беттеді, күнге қарай беттеу түсуде. Күннің қасында, күннің жанында, күннен энергия алу үстінде, күннен толыққанды энергия алу үстінде. Шар жарқырауда. Шар өте қатты жарқырай түсті. Шардың сәулелері пайда болды. Дәл қазір қалып қойған армандарыңыздың бәрін қалдырмай шарға жіберіңіз. Толыққанды жіберіңіз. Армандарыңыздың бәрін шарға жіберіңіз. Ешқайсысын қалдырмаңыз. Қорықпаңыз, жіберіңіз бәрін. Жарайсыз, өте керемет. Шар бәрін қабылдады. Қабылдағаннан кейін космосқа жіберді. Космосқа жіберіп алғысын айтып, космос бәрін қабылдады. Космос сәл күтуін өтінді. Армандардың бәрін орындалатынын айтты. Шар алғысын айтып, космос пен күннен тағы да энергия алды. Өте қатты көп, мол энергия алды. Жарқырай түсіп, төменге қарай түсуде, сіздің қасыңызға беттеуде, сіздің қасыңызға жақындауда. Қазір сіздің қасыңызда тұр. Сізді қоршауда, сізді айнала шығуда, сізге энергияны айналаңызға шашуда. Ішіңізге кіріп, басыңызға алынған энергияны беруде. Жүрегіңізге барып, алынған энергияны беруде. Кейін ішіңізге барып, алынған энергияның бәрін беруде. Сіздің ішіңізден айнала өтіп, барлық энергияны беруде. Шардың ішіндегі энергия біткеннен кейін шар өзімен өзі жарылып қалды. Өте керемет. Жарайсыз. Шар жарылды. Сіз толық энергия алдыңыз. Сізді шын жүректен құттықтаймын. Армандар космосқа кетті. Құттықтаймын. Сіз медитацияны толық орындадыңыз. Тағы да сізді құттықтаймын. Сіз қазір толық энергияға толысыз. Сіз жарқырап тұрсыз. Сіз қазір күн сияқтысыз. Өте бос, шыныққан күйдесіз. Көзіңізді жайлап ашыңыз. Тартылғыңыз келсе тартылыңыз. Терең тыныс алыңыз. Күлімдеңіз. Тағы да күлімдеңіз. Жымиыңыз. Себебі өмір керемет. Өмір керемет. Сіз де өте кереметсіз. Мен сізге барлық жақсылықтарды тілеймін. Армандар орындалады. Сеніңіз, сенімді болыңыз. Себебі сіздің армандарыңыз космоста. Космос міндетті түрде орындайды. Сеніңіз. Және медитацияны бір рет қана тыңдамаңыз. Қайта-қайта тыңдаңыз. 1 ай тыңдаңыз, 3 ай тыңдаңыз. Сізге міндетті түрде армандарыңыздың орындалуына космос көмектеседі. Себебі космостың ар жағында бір Алла бар. Сіз армандарыңызды космос арқылы Аллаға жеткіздіңіз. Алла сансыз. Сізге міндетті түрде көмектеседі. Сізді кез келген жерден алып шығады. Сіз қорықпаңыз, сіз сенімді болыңыз. Сізге өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Аллаға әрқашан сеніңіз. Медитацияны күнделікті тыңдаңыз. Сізге үлкен сәттілік. Рахмет сіздерге, көп-көп рахмет. Сіздермен болған Лаура Тілегенова. Рахмет сіздерге тағы да. Көп-көп рахмет. Тыңдағаныңыз үшін рахмет. Менімен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыз.